Бәріне сәлем! Менің есімім Аймот, Қарға сериалында Қазбек рөлін сомдаймын. Менің есімім Мағзаман, Қарға сериалында Дауыттың рөлін сомдаймын. Менің есімім Аяла, Қарға жобасында Диананың рөлін сомдаймын. Менің есімім Ернар, Қарға сериалында Никитаның рөлін ойнаймын. Менің есімім Қамбар, Қарға сериалында Қанат рөлін ойнаймын. Неге мен емес деп? Неге мен емес? Мен ғой негізі. В смысле? Қыз бола берсін. Жоқ, бірақ қыз болса да до конца барады ғой. Сол ғой, сен емес. Иә, сен ғой. Сен уже Топ болып кетіп қаласың. Допустим. Дауыт, Дауыт, бер, бер деймін. Берси печеньесін. Ой, мә, мә. Қалып қал, блядь. Юра жоқ, ә. Юра жоқ, иә? Юра жоқ, ешкім алмайды. Ладно, Иә, Қазбек мен көрейік. Қазбек. Қазбек, наверное. А, иә, ол чипсы, анау мынау жейді ғой. Сол ғой. Енді әкел деген соң, әкеп берген соң жейміз де енді. Давай, давай. Давай. Көреміз әлі кім кімнің көтін айыратынын. Ең батыл. Қана. Мен. Кешірім сұра, сосын бара бер. Мен ұрлаған жоқпын, менің кінәм жоқ. Онда жата бер. Может, поумнеешь. Ең көңілді. Қазбек. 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 Қазбек, конечно. Ответ күтіп Ой, отырмын жай ғой. кіші. Кім, кім? Мен Сен? бе? Иә. Күлкі жағдайға ма? Күлкілі жағдай. Мынау аңырап іші ауырып. Негізі ыс. Ұра. Қойшы, ұра бер. Дана адам, дана адам, кітапты Білмеймін, көп ондай жоқ оқитын адам ғой сияқты. негізі. Мен ба? Иә, Жаттап алған тез тез. А, иә, мен. тез память. Өй! Көңіл аулайды. Көңіл аулау. Қазбек шығар. Күлкілі. Мама- Қазбекті сойық. Қалай сонда? Білмеймін, Ең или көп Мағзаман. көңіл аулайтын. Көңіл аулайтын? Иә, сенсің ғой. Ә? Қыздарды сындырады мен ғой де. Қазбек қой, Қазбек. Кім? Мен Қапшағайдан келемін ғой, маған болады ғой. Дауыт. Қазбек. Қазбек. Ой, сразу. Сразу ответ. Следующий, пожалуйста, деші. Следующий. Диана. Диана. Қателес, басқа біреуді көріп тұрсың. Өй! Келесі кім? Диана, Апай, бір қайталап алайыншы. несін қайталайсың? Сабаққа дайын болып келу керек қой. Айта ғой. Жаратты неше алуан жұрт бір құдайым, тең етті бәрімізге күн мен айым. Адамның адам біткен баласымыз, қайсын бөлек тудың деп айыр. А, негізі Никитаны мақтап қояйықшы. Қалып кетіп жатыр. Мә, ё-моё. Типа, таланты көп деген сияқты ғой. Таланты көп енді. Білмеймін нақты, Қазбек шығар? барлығы талантты деген сияқты ғой. Негізі барлығы перспективный деп ойлаймын, негізі. Кім Кинода ма? Қарғаны до конца көрді, сол біледі. До конца дегенде бес Мен сериясына мен дейін көрдім ғой до конца. Бес сериясы, до конца емес, бес серия ғой. Сол бес сериясын Е, ей, әкел. Жоқ, Қанат шығар емес, Қанат. Қорқақ мынау ғой. Неге мен? А, я Дауыт. Дауыт, қорқақ Дауыт. Не нравишься, да? Главный. Мага. Э, э, Ё-моё. Мен ғой. Қазбек. В жизни ма? Или Мойындаңдаршы. сериалда? Жоқ, сериалда Қазбек. Сериалда ма? Мойындаңдаршы, мен ғой. Е, Қазбек самый активный, значит, ол да. Қазбек немесе Мағзаман. Жоқ, Жоқ, Қазбек. мынау вообще адамдармен араласу білмейді. Араласпайды Жақсы ғой. Жоқ, Салып жүреді ғой. Төбелесіп па? Әлжан ағаймен жақсы араласамын. Өмір. Да. Өмірде? Біз Өмірде бәріміз де. тупоймыз ғой. Анау, Диана білмеймін енді сен де. Сүйікті? Давай. Бәріміз осылай. Бәріміз негізі. Жоқ, тек мен. Жоқ, мен. Е, не Жоқ, ана мен- екеуі үшеуі де эгоист екен, Өйткені- мен барлығын. Неліктен маған- Мен айтыңдаршы, бар? неліктен? Себебін айтыңдаршы. А, басынан айтайын ба? Да. Айтшы. Маған жарасады. Е, давайте бір-бірімізге сеніп. Эгоист Ау. болған Давай жарасады бір-бірімізге. маған. Мен былай істеймін. Қана, қана. Қана айтшы, мен ғой, иә. Айтшы, Ей. мен. Ой, екеуі ана Братан. эгоист болып кетті негізі шынымен. Маған жарасады ғой эгоист болған. Мен Дауытпын. Бопты, берейікші саған. Қалаға чуть-чуть болып отыр. Сіздермен болған Қарға сериалының актерлары. Қарға сериалының актерлары. Лайк басыңыздар. Серьезно? Қарға өте мықты, өте күшті, өте әдемі. Өте, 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 өте. Керемет сериал. Лайк деген. Дауытты тоқылдақ демейміз сосын. Анау, мынау. Негізі, негізі өмірде барлығымыз спокойно, Күшті өте доспыз. тәрбиелі балалармыз. Бәрі ешкім эгоист деген жоқ. Мен де Бірақ ешкімді сағаламаймын. Қазбек болмасын, өте активный бала, негізі ол да күшті болып санаймын. Ең бастысы Дауыттан, Дианадан отписаться ет деп сұрамаңдар. Және де Менің фанат тиктокқа жазбаңдар. Дианаға не деймін деді? Дианаға завидую дейді. Мә, қыздар төбелесіп кетпесінші. Абайлап ұстаңдар де. Менің фан аккаунттарым. Мә, Фан аккаунт. Менің де фан аккаунттарым бар. Не? Ей, Жандарым. Мама, папа, мен сізді жақсы көремін. Не істеп отырсың?